Қайырлы таң, құрметті көрермен, бүгін біз нәзік жандыларға тонаушылардан қалай қорғануға болатын бір екі айлы тәсілін көрсетеміз. Ендеше назарларыңыз бізде болсын. Саябақта серуендеп, әуезді ән тыңдап, немесе сыртта таза ауамен тыныстап жүргенде кенеттен біреулер тап беруі мүмкін. Көмектесіңіздер! Мұндай жағдайда сасқалақтаудың қажеті жоқ. Сізді қатты құшақтап қысып тұр дей. Қолыңызбен болмаса аяғыңызбен оған ешқандай қарсы айла қолдануға мүмкіндік жоқ. Не істеуге болады? Дәл осы кезде бұзақының құлағының түбіне бар даусыңызбен айғайлаңыз. Сол кезде ол сізді жібере салады. Мұны психологиялық шабуыл десек те болады. Екінші тәсіл қарапайым, өзіңізді қорғау үшін бұзақының бетінен аямай тістеп алыңыз. Ол міндетті түрде сізді жібере салады. Жалпы қысылтаяң сәтте тап берушінің кез келген жерінен қатты қыршып алсаңыз құпақ. Осы біз көрсеткен екі айла тәсілді көп қабатты үйлердің кіреберістерінде шабуыл жасалғанда қолдануға болады. Бірінші, дауыстап айғайлаңыз, егер ол амалыңыз жүзеге аспай жатса, онда бетінен тістеп алыңыз. Дәл осындай айла тәсілдерді арнайы спорт залдарға барып үйренудің қажеті жоқ, деп дер кезінде ойланып, бұзақыға қандай да бір айла тәсіл қолдансаңыз болады. Ең бастысы тонаушылардан өзіңізді әрдайым қорғап жүріңіздер.